Жасөспірімдер арасындағы қылмыс. Бесіктен белі шықпай жатып, қиғаш жүріске салынғандардың Шымкентте қарасы қалың. Бұзақылықты талқы тарасына салсақ, Шымшаһар жеткіншектері тиісті тізімде өкінішке орай көш бастап тұр. Жас буынды қылмысқа итермелейтін не? Өзекті мәселе Шымкент қаласының әкімі Ғабидулла Әбдірахымовтың төрағалығымен өткен алқалы жиында әңгіме өзегіне айналды. Мамандар дерегі жан түршіктірет. Өткен жылдың 9 айлық көрсеткіші бойынша жасөспірімдердің тәртіп бұзу фактісі 137 болса, биылғы көрсеткіште көңіл қуантпайды. Бұған асып бекімегендер жыл басынан бері 132 қылмыс жасаған. Девиантты, мінез-құлықты әкімшілік жауапкершілікке тартылған 73 оқушы Шымкент қалалық ішкі істер басқармасында және 226 оқушы мектепішілік профилактикалық есепке алынған. Есепке алынған оқушылардың 16% әлеуметтік тұрмысы төмен отбасыларының, 9% сәтсіз отбасыларының, 75% толық әлеуметтік тұрмысы жақсы отбасының балдары. Қала аумағында орын алған қылмыстардың 44,3% колледждер мен жоғары оқу орындарының студенттері, 31% еш жерде оқымайтын және жұмыс істемейтін кабинетке толмағандар тарапынан жасалған. Қала басшысы бұл бағыттағы жұмысты жақсарту үшін құзырлы орындарға мектеп инспекторларын көбейту жөнінде ұсыныс жасады. Сондай-ақ қала мектептеріне көптеп бейнебақылау орнатуды, сабаққа қатыспайтын шәкірттерді анықтауға арналған тексеру шарасын жүйеге келтіруді жан-жақты талдап, назардан тыс қалдырмады. Мынау мектептерде ата-аналарға бастарын қосып, қамқоршылық кеңестер құрылу қажет. Бір ай мерзім ішінде. Бұл қамқоршылық кеңестердің ережесі бекітілу керек. Барлық дамыған елдерде бұндай кеңестер құрылған мектептер. Соны біз де жасауымыз керекпіз. Жасөспірімдер қылмысы мен тәртіпсіздігі неден басталады? Қоғам желіктіріп тұр ма, жоқ әлде тәрбие осал ма? Осылай деген қала басшысы ата-аналар мен ұстаздардың арасындағы байланысты нығайту керектігін қадап айтты. Көп жаңағы бұзық балалар, олар үйінен лагерден кетеді, мектепке кетіндер, бірақ олар мектепке бармайды. Ал су ресурстары маркетинг жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің қала тұрғындарын сапалы ауызсумен қамтамасыз ету жағдайы қалай? Бұл туралы алқалы жиын соңына қарай серіктестік басшысының өзі баян етті. Су арнасы көздерімен содан кейін микроаудандарға, көшелердің басына, пәтерлердің арасында барлық өлшеуіш құралдары қойылып қойған. Егер бірде-бір көшені су ағауы байқалса, ебімізді құбыр істен шығы жатса, өлшеуіш құралдарының арқасында біз тез арада оны біліп, сол ағау болған жерлерге барып, тиісті жөндеу жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Гүлсанат Қалмырзағызы, Батыр Оразбеков, Жазира Лекерова, оңтүстік ақпарат.